Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, хабар арнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахмеджанов. Алда көретіндеріңіз. Нигерия әскері 27 Боко Харам содырларының көзін жойды, ланкестік топтың тұтас бір лагері талқандалды. Панама елінде еңірі есірткі партиясы тәркіленді, полицейлер бір тонна кокаин тасымалдаушыларды қолға түсірді. Инновациялық жобалар ел игілігі үшін Талдықорғанда жаңа жобалардың байқауы өтті. Көкшетауда 5 жасар қыз бала абайсызда бассейнге құлап тұншығып көз жұмды. Қайғылы жағдай кешкі сағат 8:30 шамасында қаладағы сауықтыру орталықтарының біріндегі моншада болған. Бүлдіршін әжесімен бірге моншаға шомылуға барыпты. Бассейннің ұзындығы 6, ал ені 3 метр, тереңдігі 1,5 метр екен. Айта кету керек, бұл шағын ғана бассейнде моншаға келушілердің барлығы шомылады. Өкінішке орай сауықтыру кешенінде балаларға арнайы бассейн қарастырылмаған. Дегенмен орталықтың басшылары бұл мәселеге біз кінәлі емеспіз деп отыр. Себебі моншадағы балаларға ата-аналары жауапты дегенді айтады. Ал немересін моншаға ертіп келген 60 жастағы әжесі сол кезде қандай жағдайда болып, баланы неге қараусыз қалдырғаны әзірге белгісіз. Дети несовершеннолетние. Кәмелетке толмаған балалар бізде үлкендердің қарауынсыз ішке жіберілмейді. Балаларға мұндай жағдайда ата-аналары жауапты. Көз жұмған кішкене қыз екі бірдей әжесімен келген. Суға тұншыққан балаға біздің қызметкерлер қолдан келгенше алғашқы көмек көрсетті. Нигерия әскері Боко Харам 27 содырының көзін жойды. Осылайша аты шулы ланкестік топтың тұтас бір лагері тасталқан етілді. Жерлікті билік сарбаздары экстремистерге бір мезетте әуеден де құрлық үстімен де соққылар жасаған. Бұдан басқа нигериялық жауынгерлер содырлардың алдағы уақытта шабуылдайтын орындарының сызбалары бар. Құжаттар ірі көлемде қару жарақ мен оқ-дәрі сақталған қоймалардың үстінен шықты. Атыс кезінде 6 сарбаз жарақат алған. Ал радикалдар тарапынан қанша адамның жараланғаны туралы нақты мәлімет жоқ. Естеріңізге сала кетейік, Нигерияда Боко Харам дін атын жамылып түрлі лаңкестік әрекеттер жасап келеді. Ұйым мүшелері білім берудің батыстық үлгісіне қарсы шығып, ел аумағында қатаң діни өмір сүру салтын енгізуді қалайды. Ел президенті былтыр Боко Харамдық содырлардың шабуылдарынан қауіптеніп, бірқатар штатта төтенше жағдай жариялаған болатын. Ақшта тағы да полицейдің қолынан қара нәсілді азамат қаза тапты. Куәгерлердің айтуынша оққа ұшқан адам Нью-Йорктегі синагогада еврейлерге қарсы ұрандар айтып, ғибадатханадағы жұрттың берекесін алған. Сөйтіп Израильден барған студентке пышақ жұмсапты. Басынан жарақат алған жәбірленуші қазір ауруханада жатыр. Дәрігерлер оның хәлі бір қалыпты дейді. Оқиға орнына келген полиция бұзақыдан қатер төнген соң оны атуға мәжбүр болған. Бұл қылмысты жасауға не себеп болған біз әзірге білмейміз. Ланкестік әрекетке қатысы жоқ екеніне өте сенімдіміз. Полицей өміріне төнген қауіпке қарсы әрекет етті. Толық мәлімет тергеуден соң белгілі болады. Панамада бір тонна кокаин тәркіленді. Осы елдің есірткіге қарсы күрес қызмет өкілдерінің мәлімдеуінше, бұл ел тарихындағы әшкеренген ірі есірткі партиясы. Зиянды зат тынық мұхиты жағалауындағы қос моторлы қайықтан табылған. Қылмыскерлер оны су көлігінің артқы бөлігіне мұқият жасырыпты. Қазір осы іске қатысты 7 адам қамауға алынды. Олардың тек біреуі ғана панамалық болса, қалғандары Колумбия азаматтары. Колумбиядан оңтүстік Америкаға есірткі тасымалдайтын басты дәліздердің бірі Панама арқылы өтеді. Талдықорғанда инновациялық жобалар байқауы өтуде. Оған жаңалыққа жаны құмар 30 үміткер қатысуда. Араларында мектеп оқушылары мен студенттер де, еңбек жолын енді бастаған талапкерлер мен өнертапқыштар да бар. Байқау талабына сәйкес әрбір қатысушы өзінің жаңалығы жайында комиссия алдында есеп берді. Сондай-ақ ұсынған инновациялық жобасы несімен құнды, қоғамы қандай пайда әкеледі деген сұрақтар төңірегінде әңгімеледі. Байқау қорытындысы бойынша облыс әкімінің гранты беріледі. Үздік жобалар Экспо 2017 көрмесіне қатысуы мүмкін. Ал жобалар әртүрлі. Цитрусты өсімдіктерді жаңа технологиялар арқылы өсіруден бастап, әмбебап электронды картаға дейін бар. Электр қуатын өндіретін велосипед авторы студент, оның айтуынша мұндай велосипедтердің адам денсаулығына көмегі көп болады. Ол адам велосипедіне отырып, жаттыққан кезде энергия бөлінеді. Сол энергияны аккумуляторларға жинап, өзіне керегінше ұялы телефондарын зарядтап алуына болады. Ең бастысы біз қазіргі таңда жобалардың барлығын қарап шығып, олардың қайсы мақсаты және жасалуы, жоспарлауы жайлы нақты орындалуы мүмкіншілігін барын қарастырып, шешіп, қаржыландыру көлемін анықтап, қаржыландыру көлемі әрине жобаның маңыздылығы мен мақсатына байланысты анықталады.
Шымкенттік жас ғалымдардың жобалары Қазақстанның тұңғыш президенті қора тарапынан қолдауға ие болды. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясында өткен жас ғалымдардың халықаралық конференциясында адам өмірін ұзарту, жастық шақты сақтап қалуға бағытталған бірнеше ғылыми жобалар көпшілік назарына ұсынылды. Жиында отандық және шетелдік ғалымдар биология, медицина және фармацевтика саласының дамуы жөнінде өзекті мәселелер талқылады. Бүгінде аталған академияда 28 ғылыми жоба жүзеге асуда. Оның 22-сі жеке ізденістер арқылы іске асса, қалғаны мемлекеттік қолдауға ие болған. Мәселесі екі жоба жұрттың назарын ерекше өзіне аударды. Алғашқысы адам ғұмырын ұзарту мен жақсартуға бағытталған жасушалардың бөлінуіне әсер етуі механизмі. Екінші жоба фармакогенетика конференция аясында Назарбаев университеті Назарбаев зияткерлік мектебі тұңғыш президент қоры және оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясы арасында өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойылды. Біз бұл жобаны не үшін негізге алып отырмыз? Өйткен дәрі-дәрмектің пайдасымен қатар зиянында қоса жүретін білеміз. Әсіресе жұқпалы ауруларға қарсы антибиотиктер немесе обыр аурулар кезінде химиялық препараттар қолданамыз. Міне фармакогенетика ғылымы дәрілердің нақты тиімділігімен келтірер зиянын анықтайды. Менің ойымша жақын уақытта бұл зерттеулер өзінің алғашқы оң нәтижелерін береді. Біз әрине жас ғалымдардың жобалары ары қарай нақты жүзеге асу үшін жан-жақты қолдау білдіріп отырамыз. Шетелдік серіктестер тауып, қордың әртүрлі бағдарламалары мен шәкіртақылары арқылы бұл жобалар қаржыландырылатын болады. Қостанай облысы негізгі азық-түлік түрлерімен өзін-өзі толық қамтамасыз етеді. Бірқатар мемлекеттік бағдарламалардың сәтті жүзеге асуы сырттан тасымалданатын тағамдарға деген тәуелділіктен құтқарған. Индустрияландыру бағдарламасы басталғалы аймақта әрі-әрі 115 жоба іске қосылды. Тағам өңдейтін кәсіпорындардың өнім көлемін көбейтуі өңдеуші сектордағы азық-түліктің үлесін 50%-ға дейін жеткізді. Қостанай қазір республика бойынша ұн өндіруден бірінші, кондитер өнімдеріне екінші, макарон өнімдерін шығаруда үшінші, сыр ірімшігі өңдеуде төртінші орында. Сүт өндіретін шаруашылықтарға бөлінетін демеу қаржы көлемі 389 миллион теңгеге дейін ұлғайды. Соның нәтижесінде облыс бүгінде сыр ірімшіктерді экспортқа шығара бастаған. Бүгінгі күні біздің ауыл шаруашылық өнімдерінің өсуіне бірінші байланысы ол жаңағы біздің карта индустриализация бойынша біз 115 жобаны іске қостық. Сол жобалардың арқасында бүгінгі күнгі сүт 36 мыңға өсті, ет 16 мыңға өсті, жұмыртқа 470 миллионға өсті, және жаңағы нанның өнімдері макарон 22 мың тоннаға өсті, ұнның өнімдері 380 мың тоннаға өсті. Жамбыл облысындағы Өрнек ауылының тұрғыны мемлекеттің көмегімен шаруасын кеңейтіп алды. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша шағын несие алып, мал басын көбейтті. Енді ірі қарадан алынған ет пен сүт өнімдерін арттырып, асыл тұқымды сиыр ұстамақ. Айдар Партенов жылқымен сиыр өсіруді қолға алған шаруа. Ол 3 миллион теңгеге 10 жылқымен 15 шақты бұқа сатып алған. Оны бордақлап, еттен түскен ақшаға тағы бірнеше ірі қара алды. Осылайша мемлекет берген шағын несиенің арқасында кәсіпкер шаруасын дөңгелетіп әкетті. Алдағы уақытта тағы да осы малымызды көбейтіп, ауылдағы біраз адамдарға жұмыс не берсек пе деген ниеттеміз. Оның үстіне мынау қазір енді мына сиыр баласын племенноға жаңағыдай ауыстырсақ па деп ондай да планымыз бар. Кәсіпкер 6%-лық үстемемен алынған несиені 5 жыл ішінде қайтаруы тиіс. Айтуынша малға ерінбей қарап, еңбектенсең берешектен мерзімінен бұрын құтылуға мүмкіндік бар. Қосымша бірнеше адамды жұмыспен қамтисың. Қазір оның қарамағында 7 ауыл тұрғыны тұрақты жұмыс істейді. Жемшөбін дайындап береді. Уақытылы малын бағып, не аламыз? Жалақымыз тұрақты. Аймамай беріліп тұрады. Балашағамызды асырап өшірді. Отырмыз. Мемлекет берген тағы бір жәрдемнің бірі инфрақұрылым. Шаруа қожалыққа күннен энергия алатын 3 киловаттық батарея орнатылған. Заманауи қондырғы қажетті электр қуатын беріп тұр. Дәл осындай энергия көзі Шалғай ауылдардағы 15 шаруа қожалыққа жеткізілген. Биылғы жылы осы бағдарлама аясында 80 азамат өз кәсіптерін ашуға ниет білдіріп, солардың барлығы 202 миллион 400 мыңға несие алып жұмыс жасап отыр. 86 азаматтың ішіндегі 89.6% мал шаруашылығына, қалғаны жаңағы СТО, тігін цехтарын ашуға. Жалпы биыл бағдарлама аясында бөлінген 707 миллионнан астам қаржы толықтай игерілген. Нәтижесінде ауданда 550 адам жұмысқа орналасты. Руслан Бақытбекұлы, Рауан Байгенже, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы.
Әзірге осы, келесі жаңалықтар топтамасы сағат 17:00-де.